В конце нефтяның бәріне сәлем айтайын. Бақтияр ағаға. Вот. Теперь научиться говорить надо. Бәріне сәлем. Менің есімім Кристина. Бүгін біз ерекше форматта сұхбат құрамыз. Ең алғашқы тақырыптың бірі ол SPT және ең алғашқы қонағымыз Анар Қайырбекова. Бәріне сәлем. SPT өзекті тақырыптардың бірі болғандықтан ең алғашқы сұрағым ол SPT деген не, Анар ханым? Бәріне тағы да сәлем. Жалпы SPT олимпиадасы бұл СДУ университетінің бір бөлшегі деп айтсақ та болады. Барлық оқуға түсушілер СДУ университетіне барлығында ассоциация көбінесе осы олимпиада арқылы десек те болады. Бұл олимпиада, SPT олимпиадасы СДУ-дің ішкі тесті. Бұл тестті біз не үшін жасаймыз жыл сайын? Бұл тестті біз мектеп және колледж түлектеріне жаңағы мамандық таңдаудағы қолдау бір жағынан, сонымен қатар грант беру арқылы өзіміздің бір қолдауымызды көрсеткіміз келеді. SPT олимпиадасы туралы қысқаша айтатын болсақ, бұл олимпиадаға биыл 10 жыл. Бұл үлкен мерейтой біз үшін. Біз бірнеше жыл қатарынан бұл олимпиаданы ұйымдастыру кезінде сондай өзімізді бақытты сезінеміз деп айтсақ та болады. Себебі сондай көп түлектерге осыншама мүмкіндік беріп отырғандықтан бұл нәрсе бізді өте қатты қуантады. Негізі жаңа айтып кеттіңіз, ол 10 жыл деп, расымен де бұл юбилей. 10 жыл ішінде сұранысқа қатты ие болған мамандықтардың бірі бар ма? Бар. Енді SPT олимпиадасы бойынша емес, Қазақстан бойынша айтатын болсам, негізі әр жыл сайын қатты өзгеріс болмайды. Бірақ бірнеше жыл білім саласында жұмыс істеп жүргендіктен менің байқағаным бойынша соңғы уақытта тілдік мамандықтарға сұраныс өте жоғары. Ол біздегі шет тіл, екі шет тіл мамандығы. Ол Қазақстан бойынша СДУ университетінде бірінші орында деп айтсақ та болады. Негізі педагогика саласы, сонымен қатар IT мамандықтарына сұраныс өте жоғары СДУ университетіне. Қазақстан бойынша бұндай SPT сияқты олимпиадалар негізі өткізіледі ме? Басқа университеттерде жоғарғы оқуда? Қателеспесем өткізіледі, бірақ ауқымдылығы SPT олимпиадасы сияқты емес деп айтыламын. Себебі бұл олимпиада Қазақстанның барлық аймақтарын қамтиды. Барлық біз бірнеше форматта өткіземіз бұл олимпиаданы. Және де офлайн форматы кезінде біз Қазақстанның 20-дан астам қаласында бір уақытта өткіземіз. Негізі олимпиадаға тіркелушілердің саны өте көп. Егер сан бойынша айтатын болсақ, ол шамамен 10-15 мың түлек. Жыл сайын? Жыл сайын. Негізі бір жылдар болды ма ол сан көтеріліп кеткені, немесе түсіп кеткені? Негізі ол мектеп бітірушілердің санына байланысты. Бірақ біздің олимпиаданың тағы бір үлкен мүмкіндігі, ерекшелігі деп айтсақ та болатын шығар. Олимпиадаға тек мектеп түлектері емес, колледждің түлектері де қатысады. Біздегі Қазақстандағы беделді колледждардың түлектері өте көп қатысады. Сол себепті бір сондай қатысушылардың саны бойынша көп айырмашылық болған жоқ. Бір жыл көп, бір жыл аз деген сияқты. Сол 10 мың, 15 мың шамасында әр жыл сайын қатысады. Сонымен қатар осы жерде айтып кеткен дұрыс шығар, өйткені бізге де сұрақтар келеді, дайректке 12-ші сынып оқушылары да қатыса ала ма деген сұрақ. Негізі бұл жерде біз мектеп түлектері және де колледж түлектері деп айтамыз, яғни бітіруші сыныптар. Бітіруші сыныптар ол Назарбаев зияткерлік мектептерінде 12-ші сынып, қарапайым мектептерде 11-ші сынып деген сияқты. То есть мектептің түлегі маңызды емес, 11-ші сынып, 12-ші сынып. Ең бастысы сіз сол мектептің бітіруші түлегі болуыңыз керек, және колледждің соңғы курсында оқу керек. Вот енді SPT жайлы неше кезеңнен тұрады, сол жайлы толық айтып кетсеңіз? SPT негізі ең алғашқы кезеңдерінде, SPT жаңадан пайда болған кезде бұл олимпиада негізі бір кезеңнен тұратын. Соңғы жылдары бізде карантин болды, тағы да басқа дейміз. Біз бұл форматты кішкене өзгеше қылып жасадық. Қазіргі уақытта SPT олимпиадасы екі кезеңнен тұрады. Оның бірінші кезеңі онлайн.
форматта, екінші кезеңі офлайн форматта. Бірінші онлайн кезеңінде мектептің, колледждің түлектері өздерінің қалаларында кез келген жерде, мектепте үйде маңызды емес, интернеті жақсы жерде онлайн тестілеуге қатысады. Ол жерде 50 логикалық сұрақ береміз, бәріне бірдей. 50 логикалық сұраққа біз 60 минут береміз. 60 минуттың ішінде жаңағы талапкер 50 сұраққа жауап береді. Жауап бергеннен кейін бірден ұпайы өздерінің экрандарында көрсетіледі, бірден шығады жауабы. Одан кейін біз екінші кезеңге өтетін талапкерлердің тізімін жариялаймыз өзіміздің сайтымызда. Екінші кезең уже офлайн форматта өтеді. Ол бір уақытта, ол соңғы жылдары тек наурыз айында болып жүр. Наурыз айында барлық қалаларда бір уақытта Астананың уақытымен біз өткіземіз. Екінші кезеңде талапкер 100 сұраққа жауап береді. 100 сұрақтың 50 сұрағы ағылшын тілінен, қалған 25-25 сұрағы ол өзінің ОБТ-дағы таңдау пәніне байланысты. Яғни таңдау пәні география математика болатын болса, география математика және де 50 сұрағы ағылшын тілінен жауап береді. Неге ағылшын тілінен сұрақ деп бізге сұрақтар көп келеді. Негізі бұл әртүрлі. Егер кластерінде, мысалы, оқуға түсетін талапкердің кластерінде онсыз да ағылшын тілі бар болатын болса, ол 50 сұрағына дәл солай ағылшын тілінде, ол жерде енді кішкене өзгешелік. 25 сұрағы дүниежүзі тарихы, 25 сұрағы оқу сауаттылығы болып өзгереді. Ол таңдау пәндерге байланысты кішкене өзгеріп отырады. Бірақ біздегі мамандықтардың қазіргі уақытта оқу бағдарламаларының 80-нен астам пайызы ағылшын тілінде өткізілетіндіктен біз ағылшын тілінен міндетті түрде тест аламыз. Және де IELTS сертификаты болса да ағылшын тілінен тест тапсыру керек болады. Мынандай ерекшелік, мысалы, ағылшын тілінен тест тапсырады, бірақ бізде мамандықтар бар, қазақ тілі, журналистика деген сияқты. Оларда ағылшын тілін тапсырады дейді ма? Ол кезде негізі бізде журналистика мамандығына түскісі келетіндер тестті қазақ тілі, қазақ әдебиетінен тапсырады және оқу сауаттылығынан тапсырады. Бірақ айта кететін жайт, бізде журналистика мамандықтарында ағылшын тілінде оқытатын топтар бар. Сол себепті ағылшын тілі бәрібір оқуға түсетін кезде міндетті түрде керек. Яғни SPT кезінде де тапсырады? SPT кезінде тапсырмайды, бірақ оқуға түсетін кезде керек болады, міндетті түрде тапсырады. Мысалы, неше түрлі оқиғалар болады. Оқушы бірінші кезеңнен өткеннен кейін немесе өтпей қалған жағдайда ол қалай біледі? Бірінші кезеңінде негізі әртүрлі жағдайлар болады. Бірінші кезеңінде ұйықтап қалатын талапкерлер болады онлайн форматта, кешігіп кіретіндер болады, жаңағы интернет дұрыстамай шығып кететін әртүрлі ситуациялар болады. Бірақ біз барынша ол талапкерлердің барлығына мүмкіндік беруге тырысамыз қайта тестілеу тапсыруға. Жаңағы олимпиада толық әділ өтеді. Ол нәрсеге біз өзіміз университетіне кепілдік береміз. Бірақ жаңағыдай форс-мажорлық ситуациялар болады ғой. Сондай ситуацияларды барынша талапкерлерге мүмкіндік беруге тырысамыз. Сол себепті біз алдын ала ескертеміз. Интернетті жақсы жерде тапсырыңыздар. То есть өзіңізге дайын болған кезде кіріңіз деген сияқты. То есть 60 минутты өте тиімді пайдалану керек. Ал екінші кезеңге өтетін кезде негізі біз жаңағы 50 логикалық сұрақ келеді ғой. Шамамен 25-не 30-на дұрыс жауап берсең, сен екінші кезеңге өтесің деп айтамыз. Ол енді өзінің балына қарай біліп отырады. Екінші кезеңге өтеді ме, өтпейді ме? Ол енді екінші кезеңге қатысушылардың да санына байланысты. Бір апта шамасында біз уже шығарамыз екінші кезеңінің өткен талапкерлердің тізімін. Сол жерден өзін көрсе, екінші кезеңге қатысады деген сөз. Ал екінші кезеңге өткендермен біз уже тығыз байланыста боламыз. Оларға хабарласамыз, хабарлама жібереміз. Екінші кезеңге өткендері туралы қашан болады, қайда болады, тағы да басқа деген сияқты. Арнайы адрестер де бар әр қалада, мысалы. Ал оқушы өз үйінде тапсыратын болса, оның прокторы бола ма, әлде қатаң, мысалы, видео арқылы бақылап отырасыздар ма? Екінші кезеңге негізінде алдын ала біз офлайн форматта болатын ескертеміз олимпиаданың, бірақ екінші кезеңде ұмытып қалатындар болады, басқа шетелге кетіп қалатын талапкерлер болып жатады, әртүрлі ситуациялар болады. Бірақ міндетті түрде біз айтқан мекен-жайға барып, талапкер екінші кезеңге қатысуға міндетті. То есть үйден басқа жерден қатысуға болмайды. Екінші кезеңге қатысады, екінші кезеңде арнайы бір орталықта болады өзінің қаласында. То есть Алматы қаласына келудің қажеті жоқ. Өзінің қаласында тапсырады, өзінің қаласында біз арнайы бір мекен-жайды, орталықтың мекен-жайын береміз, сол орталыққа барып тапсырады, және ол жерде міндетті түрде СУ-дің өкілі болады. Біз әртүрлі профессорлық құрамдарды, оқытушыларды, өзіміздің декандарымызды жібереміз әртүрлі қалаларға. Сол жерге барып, ол кісілер екінші кезеңді өткізіп келеді. Негізі
біз белгілі грант санын айтамыз. Бізде неше грант саны мен жеңілдік саны бар? Бізде жалпы 297 грант пен жеңілдіктер саны бар. Ол жеңімпаздар қалай анықталады деген сұраққа келетін болсақ, бұл грант пен жеңілдіктерде бізде кластер деген түсінік бар. Кластер дегеніміз ол ОПТ-дағы таңдау пәні, екі пәннен тұратын. Соған байланысты бізде СУ-да 9 кластер бар. 9 кластер бойынша SPT олимпиадасы ұйымдастырылады, және әр кластер бойынша екінші кезеңнен жоғары ұпай жинаған топ 3-ке кірген талапкер, олар ішкі грантты жеңіп алады. Ішкі грант, одан кейін топ 3 50%, 30%, 15% деген сияқты жеңілдікпен кете береді. То есть 297-ның ішіне гранттар да жеңілдіктердің де саны кіреді. То есть өзіңіздің кластеріңіз бойынша сіз мықты болуыңыз керек. Әр кластер, то есть математика, география кластері бойынша талапкерлер өзара конкурсқа түседі, математика, физика өзара конкурсқа түседі. То есть сіз өзіңіз сияқты талапкерлердің арасында мықты болып шығуыңыз керек. Сонымен қатар тағы айта кететін нәрсе, SPT олимпиадасына тіпті СДУ-ға түспейтіндер, то есть СДУ университетіне түспеймін деп ойлайтындар, немесе мүлдем қарастырмайтындар да қатысып көрсе болады. Бұл негізі олимпиадаға қатыса отырып, сіз өзіңіздің бағыңызды сынайсыз. То есть өзіңіз сияқты 11-ші сыныптың оқушылары өзіңіздің таңдап отырған кластеріңіз бойынша, егер ішкі грант ұтып алатын болса, енді ішкі грант ешкімге артық етпейді, топ университеттердің қатарынан кіретін университеттен грант ұтып алса, ол үлкен бақыт деп ойлаймын. Ал егерде грант ұта алмай қалған жағдайда, ол уже белгілі болады, не нәрсемен жұмыс істеу керек, то есть конкуренция ол жерде көрінеді деген сияқты, және тағы да басқа. Шамамен бір мамандыққа неше грант бөлінеді негізі? Негізі өте жақсы сұрақ. Бұл жерде түсіндіріп кететін жайт бар. Біз гранттарды мамандыққа бермейміз. Біз гранттарды жалпы сол кластерге береміз. Енді түсіндіре кетейін. Математика, география кластері бойынша талапкер олимпиадан тапсырады. Математика, география кластері бойынша СУ-да 5 мамандық бар. Егерде, мысалы, Кристина, сіз ішкі грантты ұтып алатын болсаңыз, сіздің кластеріңіз математика, география болатын болса, біздегі 5 мамандықта қайсына түскіңіз келетін сіз өзіңіз таңдайсыз. То есть осындай біз мүмкіндік береміз. Бұл туралы негізі көбісі білмейді, бірақ осы біздің формат арқылы көбісі естиді деген үміттеміз. Сондай сізге мүмкіндік береді. Екінші мүмкіндігі, тағы да айта кететін мүмкіндік, бұл да өте үлкен мүмкіндік деп санаймын. Қазіргі уақытта топ университеттер деп атайық, жалпы әр университет өзінің шекті балын өзі қоя алады. Дәл солай СДУ университеті өзінің мамандықтарына конкуренцияға байланысты, тағы да басқа жағдайларға байланысты өзінің ішкі шекті балдарын бекітеді. Биыл ол бізде өзгеріске ұшырады. Мысалы, IT мамандықтарына шекті балл бізде 120, 80-нен бірден грантқа, немесе шет тіл, екі шет тіліне бізге грантқа түсу 125 деген сияқты, бірақ сіз ішкі гранттың иегері болатын болсаңыз, сіз тек ақылы бөлімге шекті балл жинайсыз. Яғни IT мамандығы үшін ақылыға шекті балл ол 80. 120-ның ішіне өтіп қажеті жоқ. Сіз кез келген ұбыты, қаңтар ұбытысы, сәуір ұбытысы маңызды емес, кез келген ұбыты бойынша 80 балды жинайсыз. Ішкі грантыңыз бойынша жаз айында қабылдау комиссиясына құжатыңыз тапсырып, солай оқи бересіз. Бұл да негізі үлкен мүмкіндік. Мысалы, мен SPT грантын ұтып алдым делік, мен стипендия алам ба? Ішкі грант пен мемлекеттік гранттың айырмашылығы. Мемлекеттік грантта талапкерлерде, студенттерде өздерінің мемлекеттен алып отыратын арнайы стипендиялар болады. Бірақ ішкі гранттарда ондай түсінік жоқ. Стипендия берілмейді, яғни ішкі грантта стипендия алмайсыз, бірақ ішкі гранттан кейін отработка дегенде жоқ. Қазір, егер білмейтіндер болса, мемлекеттік грантта оқыған студент, ол түлек деп айтайық, университетті бітірген соң Қазақстан территориясында 3 жыл өзінің мамандығы бойынша жұмыс істеу керек. Бірақ ішкі грантта ондай біз ешқандай талап қоймаймыз. Ішкі гранттан кейін шетелде оқимын десе, немесе шетелге барып жұмыс істеймін десе, ол өзінің қалауына байланысты. Негізі көп абитуриенттер түсінбей жатады. Мысалы, жоғарғы ұпай алды, мемлекеттік грант ұтып алу мүмкіндігі бар ол адамда, сонымен қатар SPT грантында пайдалана алады, бірақ олар көбінесе мемлекеттік грантты таңдайды. Не себепті? Өйткені ол жақта стипендия. Енді ол былай түсіндірейін. Негізі SPT олимпиадасын жеңіп алған, ішкі грантын ұтып алған талапкер, ол әрине мемлекеттік грантты
да жеңіп алуға үлкен мүмкіндігі бар. Бірақ енді соңғы жылдардағы шекті балдарға байланысты енді кішкене өзгеріс бола бастайды. Себебі жаңағыдай, егер де олда 120 балл болмаса, мысалы IT мамандықтарына түсу үшін, ол мемлекеттік грантқа, конкурсқа құжат тапсырған кезде ол СДУ университетін автоматты түрде таңдай алмайды. Бірақ ода ішкі грант болса, ол нәрсеге мүлдем уайымдамайды, 80 баллын жинап келіп университетте оқи береді. Бірақ стипендияға байланысты енді стипендия үшін таңдайтын студенттер қазір ондай қатты көп емес. Негізі көп талапкерлер университеттің біліміне беретін мүмкіндігіне көп қарайды. Егер де стипендия бұл жерде маңызды болатын болса, СДУ-ның ішінде де неше түрлі стипендия жеңіп алуға болады. Бізде серіктестеріміз бар, әртүрлі компаниялар, мысалы активист студенттер болады ғой. Сондай студенттерге, оқу үлгерімдері жоғары студенттерге стипендия бөлетін. Сондай жаңағы жағдай бойынша да стипендиялар қарастырылған. Стипендия үшін оқуға түспеңіздер. Айтпақшы, құрметті қатысушылар, бізде SPT-ге тіркелу уақыты 23 ақпанға дейін жалғасады. Сондықтан сіздерде әлі де дайындалатын мүмкіндік бар. Бізде сайтта пробный тест дейміз ғой, соны өтуге болады. Өтіңіздер, дайындалыңыздар. Иә, енді біз қазақпыз, барлығын соңына қалдырғанды өте қатты жақсы көреміз. Сондықтан енді 21-ші кезең 25-ші жұлдызында осы айдың 23-не дейін бізде ашық болады тіркелу. Сол себепті соңына дейін қалдырмаңыздар. Қазірден бастап керек құжаттарыңызды түгендеп олимпиадаға тіркеліп үлгеріңіздер. Себебі әрі қарай сіздерге барлығы түсінікті, оңай болуы үшін. Айтпақшы, Анара, сіз өзіңіз SPT-ге қатыстыңыз ба кезінде? Мен қатысқан жоқпын, өкінішке қарай, бірақ менің қатарластарым өте көп қатысқан. Мен де қатысқан. 11-ші сыныптың түлегі ретінде мен бұл олимпиаданың бар екенін білдім. Және де менің СДУ университетінің түлегі ретінде менің достарым SPT олимпиадасына қатысып, грант ұтып алған, ішкі жеңілдіктермен оқыған достарым өте көп. Негізі бұл өте керемет мүмкіндік, себебі менің де группаластарым бар, SPT грантын да жеңіп алған, мемлекеттік гранты да жеңіп алған. Өте сондай керемет мүмкіндік негізі. Негізі талапкерлерге де құлақ қағыз. Негізі қазір енді көп талапкерлердің көзі ашық деп айтамыз ғой, бірақ ізденбейтін де талапкерлер бар. Негізі егер де бір осындай мүмкіндікті көрсеңіз, міндетті түрде бұндай мүмкіндікті өткізбеңіз. Себебі бұл нәрселердің өзі сіздерге болашақтарыңызға үлкен есік болуы мүмкін. Сол себепті әрдайым ізденісте болыңыздар, және де бұндай іс-шаралардың ешқайсынан қалмаңыздар деп айтқым келеді. Мысалы, Анара бізде өте көп Қазақстанды аралайды. Мысалы, сол SPT-ді сіздерге таныстыру үшін Анара арнайы бүкіл Қазақстанды шарлайды, Астанаға барады, Атырауға барады. Сізге, мысалы, құшақ жая сізді қарсы алған бір ең керемет қай қала болды сіз үшін? Негізі СДУ университетінде оңтүстік Қазақстан мен батыс Қазақстаннан келіп оқитын студенттердің саны өте көп. Және де осы өңірлер негізі СДУ-ды өте қатты жақсы көреді, және СДУ-ға түсуді армандайды. Сол себепті өте жақсы қарсы алады. Әрине, солтүстікте де шығыстан да біз тіпті бармасақ та, біз негізі барамыз, бірақ бармасақ та өздері ізденіп келіп түсіп оқитындар көп. Мысалы, біз қалаларға бармайтын болсақ, мысалы, өңірлер қалып қалады. Мысалы, Атыраудағы Құлсары немесе Павлодардағы Екібастұз өңірлерінен келіп оқитындар өте көп. Олар өздері ізденіп солай келіп оқитын студенттер, талапкерлер өте көп. Бірақ батыс пен оңтүстік негізі өте қонақ жай деп айтсам болады. Олай айтсам қателеспейтін шығармын. Ал негізі өзіңіз осы ұйымдастыруда немесе сіз қабылдау комиссиясында да жұмыс істейсіз? Ерекше бір оқиғалар болды ма? Қабылдау комиссиясында негізі өте көп ерекше оқиғалар болады. SPT олимпиадасының өзінде өте көп қызық оқиғалар бар. Бірақ менің есте қалған оқиғам, ол бізде талапкер болған. Ол кісі SPT олимпиадасына қатысады. Ол қателеспесем қазір 4-ші курста оқиды. SPT олимпиадасына қатысады. SPT олимпиадасынан қатысады. Ол кезде ол кісінің кластері математика география болады. Ол кісі сол жаққа түсемін деп ойлап жүреді. Бірақ кейіннен мамандығы ауысып кетеді. Содан кейін ішкі грантты тек қана СДУ-да болғандықтан емес, тек СДУ-ға түсемін деп
алдын ала жоспарлап солай армандап жүрген бала болғандықтан сол грантын қолданып қазір СДУ-да сол менеджмент мамандығында оқиды, қателеспесем, бірақ өзінің түскісі келген мамандығы ол құқық мамандығы болған. Бірақ қазіргі уақытта менеджмент мамандығында оқиды. Біз жиі кездесеміз СДУ-дың ішінде, бірақ көздерінен бір өкінішті байқамаймын. Өте қатты қуанады. Мендегі сонымен қатар қызық оқиғалар, әр оқу жылының басында біз әртүрлі қалаларды аралаймыз. СПТ туралы түсіндіреміз, тағы да басқа кейбір өңірлер біздерді өздері шақырады деген сияқты. Бірақ ең жылы, жүрекке жылу сыйлайтын нәрсе ол өзің СДУ туралы ақпарат беріп кеткен оқушы, студент болып СДУ-да сені кездестіріп рахмет айтқан кезде, бұл ең жылы нәрсе деп ойлаймын менің ойымша. Олар сондай көздерінен сондай бақыт көрінеді, олар өте бақытты, өкін бейді СДУ-ға түскендеріне және рахметтерін айтып, солай мәз болып жүргендерін көрген біз де бақытты. Негізі мен кезінде өзім оқуға түскен кезде анар приемная комиссияда мен Кристинаны оқуға қабылдап алғам. Осындай бізде қызық оқиғалар бар. Сондықтан құрметті талапкерлер, сіздерді біз асыға күтеміз. СДУ бізде самый дружный университет деп жатады ғой, сондықтан келіңіздер, өкінбейсіздер деп реклама жасап кетті. Шынымен де негізі бұл СДУ-дың түлектері ретінде айтқан сөзіміз емес, білім саласында жұмыс істейтін мамандар ретінде, білім саласында қазіргі керек дүниелерді бере алатын университет ретінде біз сіздерді өзіміздің университетімізге шақырамыз. Негізі көбісі университет өте жақсы көреді, бірақ Қаскелеңді өте алыс деп ойлайды, неге екені белгісіз. Қаскелең деген өте жақын, біз күнде келеміз осында. Сол себепті қорықпаңыздар еш нәрседен. Егер оқимын, дамимын, болашақта белгілі бір нәтижеге жетемін, және жақсы ортаға тап болғым келеді десеңіздер, СДУ сіздерді күтеді. Шынымен де мысалы айтып жатады ғой, мен қалаға түскім келеді, себебі ол жақта қыдыратын жер бар деп. Негізі СДУ-ға түссеңіздер, қыдыру дегенді ұмытасыз, өйткені сіздер СДУ-да дос табасыз, орта табасыз, өзіңіз сүйікті іс табасыз. Құндылықтар өзгереді. Құндылықтар өзгереді, сонымен қатар қызықты сәттерді басыңыздан кешіресіз, сол себепті негізі СДУ туралы тек қана бізден емес, сонымен қатар біздің түлектер өте көп, әртүрлі өңірлерде жұмыс істейтін, әсіресе педагог болып жұмыс істейтін біздің түлектеріміз өте көп әртүрлі орталықтарда. Негізі балалар сол кісілерін естіп, СДУ-ды өз көздерімен көбінесе көргісі келеді. Балаларда, талапкерлерде негізі әр 90 сайын белгілі бір каникул болады. Сол каникулда олар келеді ғой университетке, өте көп құрамда келеді, 100 адам, 150 адам болып келеді. Сол кезде айтатын оқиғалар осындай. Біз СДУ-ды өте қатты жақсы көреміз, біздің ағайымыз СДУ-ды бітірген, ол кісі сондай жақсы деген сияқты. Сол себепті түлектерімізге де көп рахмет. Анар ханым, бізге осылай жауап бергеніңізге сізге көп рахмет. Ал құрметті көрермендер, СПТ-ге қатысушылар, сіздерді асыға күтеміз. Анар ханымның негізі айтары әлі де көп, сондықтан біздің әлеуметтік желімізге жазыңыз, хабарласыңыз, ұялмаңыздар. Бәріне рахмет, сәттілік.